Ертіс өңірінің тарихи мәдени өмірінде тың жаңалық. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Сұлтанбек Сұлтанның қонысы қайта қалпына келтірілді. 18-ші ғасырда өмір сүрген тарихи тұлға Қазақ хандығының Ресеймен ынтымақтастық орнатуына сүбелі үлес қосқан. Сондай-ақ Қазақ-Қытай арасындағы келіспеушілікті шешуде де мәлімгер ретінде танылған. Көне мұрағаттық деректер негізінде салынған жаңа ғимарат ғылым мен білім ордасына айналмақ. Онда қасиетті жерлер географиясының зертханасы, Ертіс өңірінің археологиялық зерттеу орталығы және рухани жаңғыру өңірлік жобалық кеңсесі орналасады. Қысқа мерзімде салынған құрылыс жұмыстарына мемлекеттік қолдаумен қатар 10-нан астам ұйым атсалысқан. Арасында еріктілер мен аймақтың ғалымдары да бар. Көрнекті мемлекет қайраткері Сұлтанбек Сұлтан жайында Ресей мұрағаттарынан 400-ге жуық құжат табылған. Ресейдегі Оренбург немесе Омбы қалаларында көптеген материалдар табылды. Әрине осыған байланысты ол көрнекті мемлекет қайраткері ретінде болғандықтан сол заманның, сол ғасырдың Қытай мемлекетінде де көптеген мүмкін материалдар табылады деген ойларымыз бар. Последняя поездка еще 50 документов. Соңғы сапарымда 50 мұрағаттық материал табылды. Бұл тарихи құжаттар Сұлтанбет Сұлтанның өмірі ғана емес, Ертіс өңірінің тарихы туралы сыр шертеді. Келер ұрпаққа мұра болатын тарихтың жаңа беттері ашылды. В архивах